Бүгінде бәсекелестікке төтеп бере алатын кез келген өндіріс тек мамандардың біліктілігімен дамиды. Сондықтан мекеме басшылығы алдымен жұмыс сапасын ғана емес, жас кадрлардың әлеуметтік жағдайын жақсартуды көздейді. Алматы электромеханика зауыты жұмысымен арнайы танысуға барған парламент мәжілісінің депутаты Айгүл Соловьева осы игі үрдістің куәсі болды. Жарты ғасырдан астам сенімді де сапалы, жоғары және төмен вольтта стандарттардан тыс электротехникалық құрал жабдықтардың кең ауқымын шығаратын өндірістің жұмысын бақылап, жұмыскерлер жағдайымен танысты. Айта кету керек, шығаратын өнімнің 10%-ын ал шақын шетелдерге экспортқа жіберетін мекемеде 200-ден аса адам жұмыс істейді. Біз заңды қабылдадық, мына жерде көп контрольный, надзорный проверка болмасын деп, сол үшін соны сұраймыз. Қандай көмек бар ол компания ретінде, қандай кедерлік кездеседі деп, соны да қараймыз. Вот сондай мақсатпен біз мынау өндірісті қарап отырмыз. Сосын экономика қалай дамытады, мынау заводтар қалай вообще жұмыс істейді. Сол үшін мен өзім ойлаймын, мынау өте биік баға беруге болады.